Сәлем құрметті көрермен, мен сіздердің назарларыңызға «Солнцестояние» фильмінің сюжетін қысқаша баяндауды ұсынамын. Каналға жазылып, лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын. Басты кейіпкер Дени әпкесі ата-анасын өлтіріп, өз-өзін өлтіргеннен кейін ұзаққа созылған депрессиядан зардап шегеді. Оның жігіті Кристиан не істеу керектігін білмейді, ал оның достары Марк, Джош пен Пелле оған қызды тастап кетуге кеңес береді. Дегенмен Кристиан Денимен кездесуді жалғастырады және оны барлық жағынан қолдайды. Біраз сейілу үшін бұл жұптар достарының кешіне барады. Достар Еуропаға, швед рулық қауымдастығына баратын сапарды талқылайды. Пелле оларды қалалық қарбаластан демалуға шақырады және сонымен бірге диссертацияға материалдар жинап қайтқысы келеді. Пелле достарына оның коммунадан шыққан туыстары 9 күндік фестиваль ұйымдастырып жатқанын айтады. Яғни жазғы күннің шығуына арналған ғұрыптары бар театр әрекеті. Үйге оралғанда Дени Кристианға сапар туралы хабардар етпегеніне ашуланады. Осыған байланысты жігіт оны өзімен бірге алып кетуді шешеді. Ұшақтағы достар компаниясы көлікке ауысады және қала сыртына қарай жүреді. Пелле достарын ағасы Ингомермен және Лондондағы достары Саймонмен және Конимен таныстырады. Содан кейін олардың барлығы кептірілген орманның галлюциногенді саңырауқұлақтарының сусынын ішеді және бірнеше сағат бойы шалғында отырады. Дени бэд-трипке ұшырайды және жағдайы нашарлайды. Таңертең достары оны тауып алады, содан кейін орманға терең еніп үлкен шалғынға шығады. Күн түрінде символдық қақпалармен жабылған жерге келеді. Олардың артында бірнеше шынайы ғимараттар, биік ағаш крест бар ас үй бақшасы қоғамдастық аумағында тыныш және қарапайым ақ киім киген адамдар жүреді. Пелле коммунаның басшысы өзінің рухани тәлімгермен амандасады. Бұл адам қонақтарға өте қуанышты және оларға түсіндіреді. Мұнда адамдар табиғат анаға, оның гермафродитті мәніне табынады. Бүгін олар мерекеге дайындалуда, ал салтанатты рәсім ертең өтеді. Достар крест сахнасына жақындайды. Онда әйел өзінің жазғы күн шығуының мерекесінің басталуын жариялайды. Барлығына сусын ұсынады. Содан кейін қауымнан қарт пен кемпірдің қолына алау жағып береді. Коммунаның жас мүшелері көңілді дөңгелек биді бастайды, ал қонақтар компаниясы жергілікті есірткі сусынын ішіп отырып оларды бақылайды. Кристиан мен Джордж жергілікті билеушілерге қосылады. Шынында да салт дәстүрлер мен ескі сенушілер қауымдастығы тақырыбында олар диссертация жазады. Серуендеу кезінде достар негізгі ғимараттардан ерекше ашық сары үшбұрышты ғимаратты байқайды. Пелленің ағасы Ингимар бұл олардың басты киелі орны деп түсіндіреді. Алайда оған кіруге қатаң тыйым салынады. Қонақтарды түнеуге сарайға ұқсайтын 2 қабатты ғимаратқа әкеледі. Ішінен сызбалар мен өрнектермен боялған әдемі ғимарат болатын. Мұнда 36 жасқа толмаған қауым мүшелері тұрады. Шындығында коммунада адам өміріндегі 4 кезеңнің нақты градациясы бар. Әр қайсысының ұзындығы 18 жыл. Дени тұрғын 72 жасқа толғанда, яғни соңғы кезең аяқталғаннан кейін не болады деп сұрайды. Бұл жағдайда Пелле алақанын мойнына бағыттап әзілмен жауап береді. Салтанатты рәсімнің бірінші күні болады. Коммуна мүшелері мен кейіпкерлер қасиетті орынның жанында орналасқан мерекелік үстелге отырады. Үстелдің басында кешегі алау берілген қарттар отырады. Түскі астан кейін қарттар орындыққа отырғызылып жартасқа апарылады. Төменнен жиналған қауым мүшелері және бейхабар қонақтар қарт әйелдің қолын жайып, үлкен биіктіктен секіріп, тас құрбандық үстеліне құлағанын тыныштықпен бақылайды. Оның артынан қарт ата да дәл осылай жасайды. Алайда ол үшін құлау өлімге әкелмейді. Ал сектаның 4 мүшесі үлкен ағаш балғамен ер адамды ұрып өлтіреді. Егде жастағы сектанттық әйел есеңгіреген кейіпкерлерге бұл өте ежелгі дәстүр екенін түсіндіреді. Қарттар өздерінің өмірлік циклының соңына жетті, олар үшін өлу үлкен қуаныш дейді. Мұнда барлығы 72 жасында осылай жасайды. Жылаған Дени қанды рәсімдер қауымынан шұғыл түрде кеткісі келеді. Алайда Пелле шебер психолог және манипулятор болып шығып, оны тыныштандырып қалуға көндіреді. Түнде Джош Майяның жас қызыл шашты сектанты Денидің ұйықтап жатқан жігіті Кристианның төсегінің астына бірдеңе салып жатқанын көреді. Таңертең ол өзінің тауып алған затын Пеллеге көрсетіп, оның не екенін сұрайды. Досы ағашты махаббат рунасы үшін ойылған деп жауап береді. Содан кейін ол Кристианға келісім жасына жеткен жас қызға ұнағаны туралы айтады. Кенеттен достардың әңгімесі ашулы тұрғанның айқайымен үзіледі. Сөйтсе Марк білмей қалып, ата-бабаларының қасиетті ағашына зәр шығарған екен. Біраз уақыттан кейін Конни жігітімен бірге бұл қорқынышты жерден кетуге шешім қабылдады.
Қыз Саймонды іздейді, алайда сектанттардың бірі жігіттің өзі теміржол вокзалына барып, оны сол жерде күтіп тұрғанын айтады. Жүк көлігінде тек қана 2 орын бар, көп ұзамай жүргізуші қайтып келіп, оны да алып кетеді деп айтады. Конни бұл аңызға сенбейді, өйткені ол кузовпен де бара алатын еді. Соған қарамастан, оған көлікті күтуден басқа ештеңе қалмайды. Өйткені кейіпкерлер өз көліктерін елді мекеннен алыс қалдырған болатын. Ұялы байланыс бұл жерде қолжетімді емес. Ақсақал Джошқа рундары бар қасиетті кітабын көрсетеді. Ол үнемі толықтырылып отырады екен. Қазіргі уақытта оны туғаннан бастап жергілікті мүгедек оракул жазады. Оның ақыл санасы бұлыңғыр еді. Ол мақсатты түрде пайда болған инцесттің ұрпағы. Осылайша сектанттар көптеген жылдар бойы өздеріне оракулдар жасайды. Кешкі ас кезінде Дени Конниді іздейді, бірақ қауымдастық тұрғындарының бірі кейіпкерді тыныштандырады. Жүргізуші оны Саймонға, яғни теміржол станциясына апарып тастады деп айтады. Кенеттен Кристиан аузынан жамбастың шашына өте ұқсас шашты алып шығады. Осы уақытта Маркқа оған ұзақ уақыт бойы қарап жүрген қоғамнан қыз келіп, оны бір жерге алып кетеді. Түнде Джош бәрі ұйықтағанша күткеннен кейін тыйым салынған қасиетті кітабы бар ғимаратқа еніп, өзінің ғылыми жұмысы үшін жазбаларды тез суретке түсіреді. Күтпеген жерден ол басына сойылмен қатты соққы алады. Содан кейін конвульсияда соғылған денені бір жерге сүйреп алып кетеді. Таңғы ас кезінде Дени Марк пен Джорджтың жоқтығын байқайды, бірақ Кристиан жігіттер үшін алаңдамау қажет екенін айтады. Біреуінде кездесу болып жатыр, ал екіншісі диссертациялық материалдарды іздеумен айналысып жатыр деп айтады. Кейінірек қауымдастық басшысы кітаптың жоғалып кеткенін мәлімдеп, оны орнына қайтаруды сұрайды. Кристианды бұл бір уақытта кітап пен 2 қонақтың жоғалып кетуі кездейсоқтық емес деп айыптайды. Күндізгі мереке басталмастан бұрын барлық жас қыздарға, соның ішінде Дениге, жарысқа арнайы шай, саңырауқұлақ сорпасы құйылады. Биші кресттің айналасында дөңгелек би ұйымдастырады және биді құлағанға дейін тоқтатпайды. Құламай қалған жеңімпаз Майя ханшайымы ретінде танылады. Кристиан жас қыздардың жарыстарын бақылайды, олардың арасында оның сүйіктісі де бар. Оған наркотиктің әсеріне ұшыраған жабысып жүрген сектант жақындайды. Ол ерекше қасиеттерімен көктемгі суды ішуді ұсынады және оған кейіпкер келіседі. Осы уақытта Дени жарыстың ақмақ биінде жеңіске жетіп, Майя патшайымы болады. Қауымның қуанышты мүшелері оны құттықтайды, басын гүл тәжімен безендіреді. Содан кейін олар мерекелік үстелдің басында отырады. Осы уақытта Кристиан сұйықтықтың әсерінен мас бола бастайды. Сондықтан әзірге оның сүйіктісін сектанттар қоршаған арбаға мінгізіп алып жүргізеді. Ол барлық жастағы жалаңаш әйелдерге толы бөлмеге кіреді. Еденде жалаңаш қызыл шашты Майя қызы жатыр. Ол өзінің алғашқы адамын қуана қабылдайды. Дени жақын маңдағы ғимараттан шыққан ерікті ыңылдаған дыбыстарды естиді. Кілт саңылауына қарап, сүйіктісінің оны жалаңаш сектанттар тобында көзіне шөп салып жатқанын көреді. Содан кейін ол ашуланып, ессіз айқайлайды. Осы уақытта Кристианды босатады, ол не істегенін енді түсінеді. Сондықтан жалаңаш есеңгіреп, азғындықтың үйінен қашып кетеді. Гүлзарлардың бірінен өтіп бара жатып, батыр оның жоғалған досы Джоштың аяғын байқайды. Жалаңаш батыр тауық қорасында жасырынып жүр. Онда ол кетіп қалған Саймонның мәйітін көреді. Байғұстың арқасы кесіліп, өкпесі алынып, қанаттары жайылған күйде өлтірілген екен. Күтпеген жерден сектанттардың бірі Кристианның бетіне қандайда бір тозаңмен үрлейді. Осыдан кейін ол есін жоғалтады. Жансызданған және қозғала алмай қалған батыр дөңгелектегі ағаш креслоға келген кезде есін жинайды. Оның сүйіктісі тақта гүлдердің ортасында отыр. Ескі сектанттық күн мен тазарту құдайының құрметіне жыл сайын құрбандық шалатынын жариялайды. Сырттан келген адамның 4 өмірі қауымдастықтың 4 тұрғыны, ал 9-шы құрбанды Майя ханшайымы таңдауы керек, яғни Дени. Кейіпкер сүйіктісінің опасыздығын ұмытып кешіре алмайды, оны өлімге душар етеді. Сектанттар үшбұрышты қасиетті үйдің ішіне сабан орамдарына 6 мәйіт отырғызады. Жансызданған Кристианды аюдың терісінің ішіне кіргізеді. Содан кейін оны ортаға қояды. Сондай-ақ қауымдастықтың өзіне қол жұмсағысы келген 2 еріктісі бар. Оларға рәсімнің басшысы батылдық үшін арнайы сұйықтық береді. Ессіз сектанттардың сөйлеуімен Дени көзіне жас алып, оттың бұрынғы сүйіктісімен бірге ғимараттарды қалай қирататынына қарайды. Содан кейін оның жүзін ақмақ күлімсіреу жарқыратады. Осымен фильм аяқталды. Соңына дейін қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Сіздермен бірге болған қысқаша фильм арнасы. Каналға жазылып, лайк басып, қолдауды ұмытпаңыз. Келесі кездескенше.